Ана кәпірлер дейді, тозақта қалай болады ұстаз дейді. А сен ше? Сен жағдайың қалай болады? Әлде сенде гарантия бар ма, что кірмейтіндігіне? Сондықтан Рамазан Бути рахимахулла айтады, Хикамул Атаяға шарт бергенде. Амалына сену дейді, ол пұтқа сенумен бірдей деген. Сен қазір намазға сеніп тұрсың. Намаз оқымай жүргендер бар ғой? Мен хотя оңғасында намаз оқимын. Иә? Сен сол ойлап тұрсың да, ана намаз мені алып кіреді деп. Пайғамбарымыз айтты, сендердің ешбіреулердің амалдарымен кірмесін. Өйткені ештеңе тұрмайды. Ештеңе тұрмайды. Біз не жаңа бір 10 мың теңге болмаса бір мешіттің светін ауыстырып береміз, болмаса жаңа бір кілемін ауыстырып береміз, болды жаңа. Уже әңгіме айта бастаймыз. Ана намаз оқымай жүрген адамда қалай болады? Ананың жағдайы қалай болады дейді жаңа. Сен жағдайың қалай болады? Сен жағдайың қалай болады, айтшы? Көрдің ба, сен анаған сеніп тұрсың да? Типа мешіттің кілемін ауыстырып бердің, ремонтын жасап бердің. Вдруг қабыл болмай қалды. Тапқан табысыңда қарамбас шығар. Ниетіңде кеткен шығарсың. Атың шықпаса, жер өрте болса, бір мешітті ремонттап берші. Құдай үшін болған жоқ. Сондықтан ол Құдайдың разылығына жету деген сөз, ол оңа 5 уақыт намаз емес, ол 30 күн ораза емес. Оны Құдайды тану керек. Ол үшін адам ақиданы білу керек. Басқа адамдарға күн беріп жатырмыз да. Анау тозақта не болады екен дейді жаңа. Ана кәпірлер дейді, тозақта қалай болады ұстаз дейді. Сен ше? Сен жағдайың қалай болады? Әлде сенде гарантия бар ма, что кірмейтіндігіне? Қайтесің о кәпір, сен өз жағдайыңды ойласайшы, өз жағдайыңды. Мені мәселе қайда? Оңай емес ол жәннатқа кіру. Жәннатқа кіру емес мақсат. Мақсат Алланың илля мен рахима раб деді ғой. Алланың рахметімен кіресің деді. Ал Алланың рахметіне жету ол оңай емес. 5 уақыт намаз оқи салдым, бітті деген сөз жоқ. 5 уақыт намаз оқу үшін не керек? Дәрет керек қой. Дәретті сен білу, дәрет деген әжептәуір мәселе ол. Дәретің дұрыс па мысалы сен? Вдруг жаңағы истибраны дұрыс жасамады. Оның өзі үлкен мәселе. Сондықтан Алла рахметсе, ол дәретіңде намазың пайда. Алла рахметпесе, ол ешқайсысы пайда бермейді.